Біздің құрметті көрермендері, сәлеметсіздер ме? Бүгін бізде қонақта Минарай Сұлтан. Минарай Қазақстанға 2017 жылы көшіп келген. Қазір Алматы қаласында тұрады. Минарайдың Қазақстанға қалай келгенін, осында қалай оқып, қалай жұмыс істегенін осы сұхбат барысында Минарайдың өз аузынан естісек. Ендеше сұхбатымызды бастайық. Минарай, сәлеметсіз бе? Біз жобасына қош келдіңіз. Өзіңізді қысқаша таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіз бе? Менің атым Минарай Сұлтан, толық атым. Адамдар мені көбінде Мина деп шақырады. Мен өзім 1989 жылы майдың 18-інде Құлжа қаласының Тоқсыра ауданында туылған болатынмын. Сосын мектепті сол жақтан бітіріп, университетті 2009 жылы Шанхайдан оқыдым. Қазақстанға 2017 жылы көшіп келдім. Сол кезде жұмыс бабымен өзім жалғыз көшіп келген болатын. Қазір енді Алматының, Қазақстанның азаматы боламын. Сіз Шыңжаңдағы бір қалашықта туып өстіңіз. 18 жасыңызда Қытайдың батысынан шығысындағы үлкен қала Шанхайға бардыңыз. Шығыс Қытай ғылым және техникалық университетінің бакалавриатын маркетинг саласы бойынша оқыдыңыз. Шанхай үлкен қала. Сіз сол қаладан қандай орайларды, мүмкіндіктерді алдыңыз? Соларды сіз өзіңіз пайдалана алдыңыз ба? Шанхай деген былай айтқан кезде үлкен қала. Оның үстіне біздің университет осы Қытай бойынша алдыңғы қатарда тұратын университеттің ішіндегі біреуі деп ойлаймын. Шанхайға жаңадан барған кезде көптеген андай үйренбеген жерлерде болды. Бірақ та уақыт өте келе көптеген орайларда болды. Көптеген мемлекеттен келген, шетелден келген адамдарды көрдім. Сосын біздің сабақтарда басқашалай болды. Мектептегіден қарағанда университеттегі сабақтар, олардың түрлері әртүрлі. Сосын жаңағы сапа жағынан да жоғары деңгейде болды деп ойлаймын. Маңайымдағы оқушыларда біздің жаңағы Қытайдан көптеген өздік оқушылар болып таныды. Солармен бірге мен өзімді де, мысалы, бұрынғымен салыстырған кезде жоғары деңгеймен бірге қосып ұстадым десем де болады. Маркетинг мамандығын не үшін таңдадыңыз? Негізі мен маркетинг мамандықты таңдағаныма қатты себеп болмады. Сол кезде мен әкем Үрімшідегі медициналық университетті таңдауға ұсыныс жасады. Бірақ мен өзім үлкен қаланы аңсадым. Сол қалалардың ішінде, сол мамандардың ішінде өзіме шектеулі мамандардың ішіндегі маркетингті таңдадым. Шанхай әлемдік деңгейде бизнес және мансап мүмкіндігі бар, халықаралық үлкен қала. Сіз сондай қалада оқып жүрген кезіңізде көптеген жұмыстарды істеген екенсіз. Осы жайлы айтып өтсеңіз. Негізі университет оқу барысында университеттің ішінде бір-екі жұмыс істеген болатынмын. Ол жұмыстарымды жаңағы қыстық, жаздық демалыстарда сол орайлардан пайдаланып біраз өзіме қосымша кіріс болсын деп істеген болатынмын. Ал енді 3-4 жылдан бастап көптеген орайлар пайда болды, көргізбелер болды, жаңағы выставкалар болды. Соларға да қатыстым, көптеген адамдармен таныстым. Өзімнің жаңағы тіл жағынан біраз артықшылығым бар болғандықтан сол таныстар арқылы тағы да бір шетелдің компаниясында сатушы болып жұмыс істедім. Қытайда бірнеше қалада жұмыс істепсіз, және сол жұмыстарыңыздың бәрі дерлік жемісті болыпты. Солай бола тұра Қазақстанға көшем деп шештіңіз. Неліктен бұлай болды? Әлде Қазақстанға көшу бұрыннан бері ойыңызда болды ма? Университет бітіргеннен кейін менде көптеген орайлар болды. Көптеген қалаларды араладым. Соның бірі Гуанчжоуда шамалы бір жылдай сол жерде тұрдым. Жұмыста жақсы болды. Маңайдағы адамдарда жақсы болды. Бірақ та сол жұмысты істей келе, Гуанчжоуда тұра келе, сол жердің ауа райы менің денсаулығыма қатты ұнаған жоқ. Сол себептен бір күні мен
қатты ауырып қалдым. Сол ауырған 1-2 апта бойы өзімді жаңағы денсаулығым нашарлай бастады. Сондықтан мен бекінге келдім. Мүмкін Үрімшіге қайту керек шығар, жақсы емделіп дауалану керек шығар деп Конжодағы жұмысымды қайтардым да Үрімшіге қайта қайтып келдім. Үрімшіде жаңағы денсаулығым жақсы болғаннан кейін өзім басқа жұмыс іздеуге бастадым. Басқа жұмыс іздеп бастадым. Сол барысында менің алғашқы бастығым маған Алматыға келіп жұмыс істеуге осындай жаңағы ұсыныс жасады. Мен содан бастап ойладым, мүмкін Алматыға барып осы орайды қолданып өзімнің тағдырымды сынап көруім керек шығар деп сондай оймен Алматыға келдім. Алматыда жұмыс істеп жүрген кезіңізде Кимэпте MBA оқуды ұйғардыңыз. Не үшін Қазақстанның жоғарғы оқу орындарының ішінен Кимэпті таңдадыңыз? Алматыға келгеннен бері көптеген мәселелер пайда болды. Достарым бұрынғымен салыстырғанда өте аз. Бір жағынан жаңағы тіл жағынан қиналдым. Сосын тағы Қазақстанның жаңағы саяси мәдениет жағынан көптеген сұрақтар болды. Сол үшін мүмкін ойладым, маған осындай бір платформа керек шығар. Сол платформа арқылы жаңағы сұрақтардың бәрі шешілетін шығар деп университет негізі сол кезде ойыма келіп тоқтады. Сосын мен бастап интернетқа шықтым да сайттарға қарадым, көптеген университеттің. Соның ішіндегі Кимэптің жаңағы сайты неше түрлі тілмен, жаңағы оның ішінде Қытай тілде болды, ағылшынша, жаңағы орыс тілде болды. Басқа университетте ондай болған жоқ. Сол үшін Кимэптің жаңағы оқуына жаңағы ұсыныс жасау маған оңай болды. Мен байқадым, Кимэп ағылшын тілінде сабақ береді. Ол кезде мен өзім орыс тілінен біраз нашарлау болғандықтан осыда бір үлкен себеп болды. Сосын үшіншіден Кимэптің жаңағы бизнес саладағы деңгейі Алматының ішінде, тіпті Қазақстанның ішінде көптеген университеттің алдыңғы орында тұрады деп ойлаймын, сондықтан Кимэпті таңдадым. Осы Кимэп университетіне өтінім беру барысы қалай өтті? Кимэпке өтініш беру барысы сәтті болды деп ойлаймын, бірақ та арасында да қызықты сәттер болды. Бір емес 2 рет жаңағы өтініш бердім. Сол барысында маған осындай Кимэп Қытай істер офисі маған звондады сол кезде. Қоңырау шалды, осындай, сіз мен рай боласыз ба, может жаңағындай офисқа келіп кетесіз ба деген сияқты. Сол кезде мен офисқа бір барып кеттім, осындай Қытай істер офистің бар екенін сол кезде ғана білдім. Ол да тіпті маған тіпті қолайлы болды. Олардан жан-жақты жағдайларды сұрап білдім. Мысалы, жаңағы оқудың қаражаты қанша болады, қанша кредит болады, қанша уақытта бітіру керек, қандай шарттар болады деген сияқты. Осындай сұрақтарға, көптеген сұрақтарға маған офис жауап беріп көмектесті. Енді шынымен айта келсек, жаңағы оқу қаражаты бір бастапқы мезгілде біраз кедергі болды. Неге десе, ол Қазақстанның ішіндегі ең жоғары оқу қаражаттың бірі деп ойлаймын. Оның үстіне грант алу мүмкіншілік болған жоқ. Не үшін дегенде, мен уақытынан уже жаңағы өткізіп жай тапсырған болатынмын. Сол үшін барып ойландым, мүмкін енді өзімнің де біраз жаңағы жинаған ақшаларым болатын, ай сайынғы айлығым бар, мүмкін сол жаңағы. Сосын көп ойланбай Кимэпке кіруге осындай тәуекел бекім жасадым. Жаңа айтып өткеніңізде Кимэпте оқу ақысы жоғары. Жайшылықта Кимэп деп айтқан кезде адамдардың есіне бренд тұтынатын ауқатты студенттер және қымбат көлікке толы паркинг түседі. Осының барлығы шындыққа жанаса ма, әлде бұл жай қауесет пе?
Бұны қалай айтсақ болады? Кемеп жаңағы мен айтып өткендей, оның оқу қаражаты өте жоғары көптеген оқушыларға енді. Ал енді жаңағы жағдайы жақсы оқушыларға бұл ештеңе де емес, былай айтқан кезде. Сол үшін Кемептің осындай шарттары, мысалы жаңағы оқу қаражат шарттары көптеген жаңағы жағдайы жақсы оқушыларды баурайды. Сондықтан енді жаңағындай сіз айтып өткендей жаңағы брендті қолданатын жаңағы жоғары жаңағы экономика деңгейдегі адамдар көбірек жүретін, ол деген ешқандай таңғаларлық жұмыс емес деп ойлаймын. Бірақ та енді Кемептің бір жақсы жері жаңағы грант жағынан көптеген жақсы саясилары бар. Сондықтан ол тек қана жаңағы экономика деңгейі жоғары оқушыларды ғана емес, сол грант жағынан тағы да мысалы шаш жағдайы тым жақсы емес, бірақ та оқу жаңағы нәтижесі жақсы оқушыларды қабылдайды. Бағанадан бері Кемеп жайлы жақсы факттер айтып жатырсыз. Жалпы Кемеп сізге қандай жақсы позитивті әсер берді? Кемептен міне бітіргеніме 2 жылдан аса болды. Қазірге дейін ойлаймын, мен Кемепке барып оқығаныма ешқашан жаңағы өкінбеймін де, бірақ та теріс жағынан қайта қуанам. Не үшін дегенде, Кемепке кіруден бұрын менің жаңағы көптеген қабілет жағынан болса да, өзімнің мінез жағынан болсам да, көптеген жетіспеушіліктер болатын жаңағы. Бірақ та Кемепке кіргеннен бастап мен өзімді жаңа тани бастадым. Өзіме жаңағы көптеген сенімділіктер болды. Мен айта алмаймын, енді егер де Кемепті сол кезде таңдамаған болсам, мүмкін мен қазіргі мен емес басқа адам болатын шығармын. Бұрынғы жаңағы бұрынғы өзім сияқты болып жүре беретін сияқтымын. Сол үшін Кемеп маған көптеген жаңағы көз аямды ашты. Жаңағы бұрыннан бері келе жатқан білімдерімді жетіспеген жерлерін толықтадым деп те айта аламын. Сосын өзіме көптеген жаңағындай сенімділіктер болды. Сол үшін Кемеп маған өте жақсы позитив жаңағы өте жақсы әсер етті. Шанхайдағы жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін сіз Кемепке түстіңіз. Сондағы Кемепте оқу сізге қалай әсер берді? Шанхайдың университетімен Кемепті салыстырған кезде ұқсайтын жерлер де болды, ұқсамайтын жерлер де болды. Мысалы, мен ұқсамайтын жерлерін айтып өте кетейін. Оқу сапасы жағынан ұқсамады, жаңағы оқу әдіс жағынан да көптеген жаңағы ұқсамастық жерлер болды. Мысалы, Кемепте біз көбінде жаңағындай мысалы сабақ өту барысында біз өзіміздің жаңағы ойларымызды айтуға мүмкіншіліктер болды. Ал мынандай мүмкіншіліктер негізі Шанхайда болған жоқ. Неге десе, біз ол кезде жаңа көп оқушы жаңағы бір сабақта болғанбыз. Кей кезде біз жаңағы 90-100 оқушыға дейін болдық. Көптеген. Сол үшін біздің мұғалімдер сол кезде айтатын, сабақ біткенше жаңағы сұрақтарың болмасын деген сияқты. Сол үшін кітаптың үстіндегі кітапты көп қарап, жаңағы кітаптың үстіндегі нелерді көбірек жасайтынбыз. Ал енді Кемепте бізде қоғам жағынан көбірек тәжірибе ұсынды. Мысалы, жаңағы кітапты былай қойғанда, жаңағы осындай нақтылы осындай жағдайға келгенде қалай жұмыс істеу керек деген сияқты. Сол жағынан плюс болды деп ойлаймын.
Сіздің қазіргі жұмысыңызға келсек, сіз қазір толық күндік жұмысыңызбен бірге жаңадан ашқан кафеңіз бар екен. Яғни сізде қазір 2 жұмыс бар. Осындай 2 жұмысты қатар алып жүрген кезіңізде қасыңызда үнемі құрбыңыз Дилбар болды. Дилбар, сіз Қытайдан келген қандассыз. Сіз екеуіңіздің достығыңыз кемептен басталған, соған қазірге дейін бекімделіп, қазір енді бірге кафе ашып отырсыздар. Жалпы не үшін соңында сіздер кафе ашуға шешім қабылдадыңыздар? Осындай шешімді қабылдауға не түрткі болды? Негізі тек қана Дилбар екеуміз ғана емес, тағы да жаңағы Айгерім деген құрбымыз бар. Үшеуміз бірге осы кафені бірге ашуға бекім жасадық. Біз негізі кемептен бері бірге оқып, кемепті бітіргеннен кейін де тағы достығымыз жалғасып, қазірге дейін келе жатыр. Оқуды бітірген нен бастап өзімізге осындай сұрақтар болды. Мысалы, біз сол жаңағы кемепте оқыған білімдерімізді қоғамда қалай пайдалануға болады деген сұрақтар пайда болды. Өзіміздің жаңағы қандай жұмыс істеуге болады деген бірнеше сұрақтар болды. Неше саланы ойлап көрдік, жаңағы зерттеп көрдік, қандай жұмыстар, қай сала бізге оңай қай саланы таңдауға болады деген сияқты. Енді соның бәрін айланып келгенде осы кафеге келіп тоқтадық. Не үшін дегенде, үшеумізде де жаңағы Кореяның жаңағы кофе культура деймін, культура жағына үшеуміздің де жаңағы неміз болды, қызығушылық болды. Соны айланып келгенде, мүмкін Алматыға осындай бір концепттегі, осындай бір культурадағы кофе-шоп ашса қалай болады деп, соны енді жалғастырып, енді қазір міне нәтижесін шығарып отырмыз деп ойлаймын. Кафе ашу оңай емес, алдын ала көп дайындық жұмыстарын қажет етеді. Мысалы, жалпы план жасау, я болмаса, оны жобалау, жалақы, еңбекақы, мысалы тағы құжатты рәсімдеу, сондай сияқты айта берсек кете береді, иә? Сіздер үшін ең қиыны не болды? Кофе-шоп ашу үшін оңай емес. Біз кішкентай помещениеға ремонт қойып жүрді. Соның үшін ремонт жүргенде күнде проблема шығады. Соның үшін күнде задача сол проблема шешуға. И мына бірінші біз қиналамыз. Екіншісі, сол дүкеннің фишка іздеу үшін біз көп зерттеді, көп тауыпты, и конкуренция тоже бардық, чтобы біз андай фишка тауып үшін даже до сих пор біз іздеп жатырмыз біздің фишканы. Әрине біз Кореяда, Японда, Қытайда андай дәмді дезерт шығарғысы келіп тұр, бірақ та сондай дезерт жасалатын кісілер табылмай жүрміз. Соның үшін біз әлі біраз қиналып жүрміз, бірақ та сенемін бәрі шешіледі. Алматы Қазақстандағы халық саны ең көп дамыған қала. Бұндағы тағам мәдениеті де ерекше сан түрлі. Өзбектің палауынан бастап, анау Жапониядағы мочилерге дейін да бар. Сіздер осы тұрғыдан не нәрсеге аса мән бердіңіздер? Мысалы, ас мәзірін қай бағытта дайындадыңыздар? Негізі біз басынан бастап көптеген концепттерді, көптеген фишкаларды ойладық. Жаңағы Кореядан бастап, Япониядан бастап, даже Қытайдан бастап деген сияқты. Сосын соңында енді қазірше біздікі жаңағы Пан-Азия болып тоқтады деп ойлаймын. Енді соның ішінде біраз өзіміздің жаңағы болашақта енді не болса да Қазақстандамыз ғой. Сол үшін жаңағы өзіміздің қазағымыздың кішігірім жаңағы культурасында ішіне қосып деген сияқты. Сондай бір өзіміздің ерекшелігімізді шығарсақ деген сондай ой болды бізде. Енді қазірде сол бағытта келе жатырмыз деп ойлаймын. Сырттан келген мәдениетті қазақтың мәдениетімен сіңістіріп ас мәзірін даярлайтын болсаңыздар, бәріне ұнайды деп ойлаймын. Жайшылықта түрлі себептерге байланысты адамдар арасында мындай сөз тарайды. Туысқанмен бірге, я достармен бірге кәсіп ашу, ол қолайсыздық тудырады деп естіп жатамыз. Бизнестің алыбы, әйгілі кәсіпкер Рокфеллер Джон Дэвинсон бизнеске негізделген достыққа негізделген бизнестен гөрі берігірек деп айтып кеткен екен. Сіз кәсіп ашуда, оны жүргізуде, сіздің өзіңіздің достарыңызбен егер келіспеген жағдайлар болған болса, оны қалай шештіңіздер? Мына өте жақсы сұрақ.
бірақ та біз уже бір-бірін танысқанына уже 5 жыл болды. Біз бір-біріне өте жақсы білеміз. Еще біздің основной, біздің цель бірде, чтобы біздің Cherry жақсы дамыту үшін. Сол үшін кейінгі кездескенде біз бір-біріне ақылдамыз, бір-бірінен кейбір кезде даже компромисс жасаймыз, чтобы біздің Cherry подальше жақсы жүру үшін. Сол үшін бір-бірінен жақсы түсіну үшін, если үшеуміз жақсы болғанда, если менде бір жұмыс болса, екеуі мен әйгерім істей береміз. Сол үшін қандай болса да, екі адам дүкенде жүргенде бір адам қарағанда жақсы. Дилбардың айтқанына мен де толықтай қосыламын. Неге десе, бастапқы не үшін бірге бастады дегенде үшеуміз бір-бірімізді жақсы түсінеміз. И достығымыз жалғасқанға көп жыл болды. Сол кезде біз сендік осы бизнестің артына жеткізуге бізде сенім бар деп. Бірақ та енді жаңағы сіз айтқандай, әрқандай бизнесті бастаған кезде неше түрлі қиыншылықтар болады. Сосын жаңағындай көптеген жұмыстар ойдағыдай болмайды. Соның бәрін қазірге дейін мәселелерде болып жатыр, туындап жатады. Bir жағынан бізде де өзімізге бір-бірімізге сенгендіктен бәрін жеңіп келе жатырмыз деп ойлаймын. Сондықтан қалай айтсақ болады, менде жаңағы жақсы достар бірге бизнес істеуге болмайды деп те айтпаймын, бірақ та негізі бизнес істеу барысында бәрімізде бір бағыт болғандықтан осы қазірге дейін нәтиже алып жатқандарымыз бәрімізге аян. Достықтың күші бәрін жеңеді деп тұрсыздар ғой. Ұжымның ішінде үшеуіңіз бірге жұмыс істеген кезде жалпы жұмыс бөлінісі сіздерде қалай болады? Бастапқы мезгілде негізі үшеуміздің бағытымыз бірдей болды. Мысалы көптеген мәселелерді бірге шештік, сосын көптеген жаңағы жұмыстарға бірге жүрдік деген сияқты. Сосын келе жата біраз жұмысымыз біраз бөлінді. Неге десе, бір жағынан айтқанда мен өзімде жаңа сізге айтып өттім, екі жұмыспен жүрім деген сияқты. Сол үшін мен қыздармен де ақылдастым. Күндіздері мен өзім жұмысымда боламын. Сосын басқандай уақыттарда келіп, жаңағы күшімнің барынша көмектесіп, жаңағындай бірге боламын деген сияқты. Әсіресе кешкі мезгілдерде. Сол үшін енді қазірге дейін той көбінде негізі Дилбар мен Айгерім өзі жаңағы екеуі бірге көптеген жұмыстарды екеуі бірге істеп, бірге жүргізіп келе жатыр. Екеуіне де көптеген рахметімді айтам. Сол үшін енді қазіргі нақтылы енді бөлісетін болсақ, мысалы мүмкін Дилбар көп жағынан кухня жақта болады, Айгерімде жаңағы бар жақта, касса жақта болады. Оның үстіне бір жағынан жаңағы финанс жағынан, документ жағынан да көбірек Айгерім жұмыс істейді. Неге десе, ол тіл жағынан жаңағы өзінің тіл жағынан қолайлы болғандықтан көптеген документтің жұмыстарын шешеді деген сияқты. Ал енді Дилбар болса көптеген жаңағы менюдің жұмысынан қандай бізде қандай десерт қосуға болады, қандай жаңағы напиткиларды қосуға болады. Сол жағынан екеуі бірге қосып негізі шешіп жатыр. Ал енді өзім жұмысымнан босағаннан кейін келем, ары-бері жүгіретін жұмыстар болады деген сияқты, бірге қосылып бірге шешім қабылдаймыз. Енді сол жағынан, енді кішкене жағынан біраз бөлінеміз, бірақ та үлкен жағынан тағы да сол үлкен шешімдерді тағы да бірге қосып шешіп келе жатырмыз. Дилбар, жаңа Минара айтып кеткендей, көптеген шешімдерді сіздер бірігіп қабылдайсыздар. Бірақ мысалы соңғы шешімді қабылдайтын көбінесе кім болады? Обычно мындаймында, если бір проблема шықса, үшеуміз бірге болды жасаймыз. Если екеуі қосылса, сондай жүре береміз. Керемет. Жалпы эмигрант қыз ретінде кәсіпкер болған қалай екен? Иммигрант ретінде кәсіпкер болу біраз қиындау шықты екеумізге де мысалы. Бірақ та мен мысалы көптеген мәселелер ол бірінші тіл жағынан, екінші жаңағы культура жағынан. Культура қаншалықты енді бәріміз бір қазақ болсақ та екі жақ бәрібір екі мемлекет. Көптеген өзгеріс, көптеген жаңағындай менталитетіміз жағынан, культура жағымыздан тағы да сол ұқсамайтын жерлеріміз болады деген сияқты. Бірақ та енді бір жақсы жеріміз негізі командамыздың ішінде осындай бір жерлік Айгерім бар болғандықтан көптеген мәселені сол
бізге көмек болды сол жағынан. Сол үшін енді егерде осы Қазақстанға келіп жаңағындай жұмысты бастаймыз деп жатқан біздің өзіміз жақтан келген қазақтарымызға қоятын бір кеңесім, тіл жағынан көбірек үйреніңіздер. Орыс тілі бола ма, қазақ тілі бола ма. Екіншіден, сол жаңағы егерде жұмыс бастау барысында көптеген жаңағы білетін адамдардан жаңағы совет сұраңыздар, немесе сондай жерлік жаңағы опыты бар адамдармен бірге жұмыс істеңіздер. Сосын үшіншіден, команданың ішінде жаңағы өзіңіздің қай жағынан артықшылығыңыз болады, сол жағынан да мысалы көрсете біліңіздер деген сияқты. Сондай советтерді қойғым келеді. Қазақстанға келу мақсаттағы қандастарға көптеген жақсы кеңестер бердіңіз деп ойлаймын. Енді таңдау жасау керек болған жағдайда кәсіпкерлік пен жұмыскерліктің арасында қайсысын таңдар едіңіздер? Менше ең жақсы өзің жұмыс деген ең жақсы. Это свободно, сен өзің бәрі күш сала бересің. Әрине баса компания істесең, көп тәжірибе аласың, көп нәрсе үйрене аласың. Бірақ та ең жақсы менше жас болғанда өзің жұмыс попробуй деген сияқты істесе де өте жақсы. Нәрсе қосыласың ба? Негізі Дилбарға қосып айта кетейін, менде аса бір қатты кәсіпкер болу немесе жұмыскер болу қайсысы жақсы қайсысы жаман деп мен де айта алмаймын, бірақ та негізі өзім 2013 жылдан бастап өзімде жұмыскер болып істеп келе жатырмын. Сосын осы биыл ғана кәсіпкер болуды таңдадым қосымша. Сол үшін екеуін салыстырған кезде әрине жұмыскер болудың өзінің артықшылықтары бар. Мысалы жұмыскер болу жаңағы кәсіпкер болумен салыстырғанда қауіпкері аз, былай айтқан кезде. Сосын ол жерде мысалы егерде жақсы үлкен платформа болса, опыт тез жиналады. Сосын жаңағы андай коммитмент болады. Мысалы басқа коллегалармен бірге осындай бір ортақта бір юнити болады деген сияқты, бір ортақ культура болады деген сияқты. О да өте қызық. Ал егерде кәсіпкер болатын болса, кәсіпкердің артықшылығы мысалы көптеген шешімді өзіміз шешеміз, өзіміз бекітеміз. Көптеген шешімді өзіміз шешеміз, көптеген жұмыстарға өзіміз бірінші моментте өзіміз барып істеп, өзіміз жаңа қабылдаймыз деген сияқты. Сондықтан әрқайсының өзінің артықшылығы да бар, кемшілігі де бар. Екеуі де жақсы деп айта аламын. Адамның өзіне талғамына байланысты. Бизнес жасауда болмасын, жұмыскер болып жұмыс істеу болмасын, жалпы сіз кросс мәдениетті ортада жасаған ісіңізді алға жылжыту үшін не ең маңызды деп ойлайсыздар? Негізі cross culture деген нақтылы біздің жағдайға келіп тоқталады. Неге десе біздің командада жаңағы жерлік коллегамыз бар. Сосын біздің жақтан келгенде екеуміз жаңағы Қытайдан келдік деген сияқты. Сосын жұмыс барысында неше түрлі адамдармен араласамыз. Мысалы орыста бар, қазақта бар, өзбекте бар деген сияқты. Әркімнің жаңағы мінездері әрқандай, жаңағы жұмыс істеу әдістері де әрқандай. Сол үшін егер осындай бір мәдениеттің арасында жұмыс істеу ең бірінші жаңағы жұмыстың мазмұнын анық білу. Екіншіден сол жаңағы жұмыс бірге істейтін адамдардың жаңағы сөйлеу мәдениетін, жұмыс істеу мәдениетін анық білу. Осындай білгенде ғана мысалы жұмыс істеу барысында олармен қалай жұмыс істеу керек екенін ғана білеміз. Сол жаңағы жұмыстың продуктив болу үшін жаңағы бір-бірімізді алдын ала жақсы біліп алу, жұмыс барысында қандай адам таңдау керек, профессиональный адам таңдау керек деген сияқты көптеген сондай жұмыс істеу барысында жаңағы маңызды аспекттер болады. Мен де қоса кетейін, мынау кафе ашқанда көп кездестік. Енді біз мебель жасағанда Монғолия, кейін қазақтармен бірге кездесіп жұмыс істей береміз. Еще бізге ремонт жасап берген тоже Өзбекстан келген кісілері. Бірақ та жұмысты бәрі жақсы істеп жүр. Соның үшін менше қатты разница жоқ. Сен өзің не керек болғанда анықтан айтып берсең, бәрі дұрыстап істеп берген сияқты. Қатты ыңғайсыз сезінген жоқпын. Иә, дұрыс айтады. Дилбардың сол айтпақшы болғаны мен де қосыламын. Жаңағы өзіңе анық болса, сосын өзіңе соны анықтап жеткізе алсаң, бәрінен бұрын
нәтижесі жақсы болады деп ойлаймыз. Сіздердің осылай кафе ашып жатқаныңызға қарап, қандас болмасын, жергілікті тұрғындар болмасын, барлығы яғни жұмыс істегісі келетін кезде, яғни егер шынымен де істегісі келсе, барлығында нәтиже болатынын көрсетеді. Сіздердің осындай сан алуан түрлі болған стартап жолдарыңызбен бөліскендеріңізге рахмет. Сіздердің араларыңызда сенімділік орнатып, осындай керемет ортада бір-біріңізбен, яғни келісімде болып, жұмыс істегендеріңізге қуаныштымын. Дилбар, Минарай, сіздердің осы кафелеріңізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Өздеріңізге де сәттілік тілеймін. Минарай, қысқаша сұрақтарымызды бастайық. Комедия ма, драма ма? Комедия. Көйлек пе, жемпір ме? Жемпір. Тұзды попкорн ба, тәтті ме? Тәтті. Ақ түсті киім бе, қара түсті киім бе? Ақ түсті. Балық пен құс, қайсысы болар едіңіз? Құс. Қонақ шақыру ма, қонақ болу ма? Екеуі де. Тегін интернет пе, тегін тамақ па? Тегін тамақ. Ақшаны жұмсау ма, үнемдеу ме? Екеуі де. Сүйікті болу ма, сүю ме? Екеуі де. Супер қаһармандарды ұнатасыз ба, әлде супер зұлымдарды ма? Супер қаһармандарды ұнатамын. Танымалдылық па, әлде әлемдегі сыр құпияның бәрін білу ме? Әрине әлемдегі сыр құпиялы. Өтірігіңіздің мәңгі ашылмауы ма, әлде өтіріктерді үнемі аша алу ма? Өтіріктерді үнемі аша алу. Төте жазу ме, кірлесу ма? Төте жазу. Қазақстан ба, Қытай ма? Алматы. Керемет. Сіздің өміріңіз жайлы, жасап жатқан жұмысыңыз, жүргізіп жатқан бизнесіңіз жайлы айтып өттік. Енді жеке тұлға ретінде уақыт өте келе сіздің өміріңізде болған бірнеше үлкен бұрылыстарды айтсақ. Осы бұрылыстардың ішінде қайсысы сізге айрықша маңызды сезіледі? Қазірге дейін көптеген өмірімде өзгерістер болды. Осы өзгерістердің бәрі өзіме маңызды деп ойлаймын. Енді оның ішінен айта кетсек, мектеп оқып жүрген кезде, мысалы жаңағы төмен деңгейдегі мектептен жоғары деңгейдегі мектепке көшеміз ғой. Сол кезде, сол мезгілде мен бір есімнен кетпейтін бір сәт болған. Жаңағы үйдің артқы терезесінен секіріп түсіп, өзімнің жаңағы кітаптарымды, киімдерімді орап, жаңағы Құлжаға кетіп бара жатқан автобусқа жүгіріп бара жатқан сол сәттер есімнен кетпейді. Не үшін дегенде мен Тоқсыраудан Құлжаға барып оқығым келетін. Неге десе, Құлжада көптеген жаңағы мектептердің тіпті жақсы сапада болатын. Сол үшін мен сондай талғамды жасағанмын. Бірақ та мен әкем маған қарсы болғандықтан мен әкеме айтпай сол кезде қашып кеткен кездерім болған. Бірақ та енді мен қазір өзімді жаңағы өкінемін деп айта алмаймын. Өкінбеймін де, сол талғамды жасағаныма қатты қуанам. Бірақ та енді бір ғана өкінетін затым ол әкеме айтпай кетіп қалу. Егер де тағы да бір орай болатын болса, мен мүмкін әкемді қайтсемде жаңағы әкеме айтып, жаңағы жақсылап, қош айтып кетуім керек еді. Сол ғана маған қатты әсер қалдырған. Енді осы сәттен бастап көптеген сәттерде болды. Бәрі де менің өміріме өзгерістер алып келді. Жақсы жағынан болса да, жаңағы кейбір кезде жетіспейтін жаңағы басқа жағынан болса да, сол. Осындай әңгімелерді естігенде адам бұны балалық бір әрекет деп ойлауы мүмкін. Бірақ бұл сіздің өзіңіздің тұлға ретінде шешім қабылдауыңыздың бастамасы ғой. Естуімізше, сіз жұмыс істегеніңізбен қатар бизнесіңіз де бар. Сонда сіз хоббилерге уақытыңызды қалай бөлесіз? Шынымды айтсам, мен осы жұмысты жаңағы осы кафеда бастағаннан кейін менде ешқандай жаңағы хоббимді жалғастыратын уақыт болмады. Неге десе, оған уақыт болмады. Сол үшін одан бұрын менде көптеген хоббилар болатын. Мысалы, жаңағы тауға шығатынмын, жаз болса да, қыс болса да. Енді қазір ойлаймын, қазіргі міне екі жұмысты бірге алып жүргеннен кейін енді
қазір да мына кафеді жаңадан бастап ашып жатырмыз. Бұл да орнына түсіп жақсы жүріп кеткеннен кейін мүмкін өзімнің жеке уақытында болатын шығар. Сол кездерде хоббиімді жалғастыруға әрқашан дайынмын. Уақыт басқаруда атқарып келе жатқан табанды бір принциптер, я болмаса ұстанымдарыңыз болса, бізбен бөліссеңіз, біздің көрермендер де сіздің уақытты қалай басқаратыныңыз жайлы білгісі келетін шығар. Қазірде өзім жаңағыдай көптеген мәселелер болып жатыр, сол уақыт басқару жағынан. Өзімнің жеке жұмысым бар, жаңағы сосын кафедің жұмыстары бар деген сияқты. Кей кезде жаңағындай өзім екі жаққа да қалай өзімді теңшеуімде де сондай мәселелер болады, туындайды. Сол үшін енді егер де енді қазірге дейін өзім байқасам, әр адам жаңағы егер де бір жұмысты бітіру үшін мүмкін соған жаңағы сол жұмыстың ішіне қатты жаңағындай өзін қатты беріп сол нәтижесін шығаруға тырысса, сол нәтиже тез арада шығаруға әрқашанда мүмкіншілік болады. И тағы да жаңағы таңертең ерте тұрып кеште ерте демалу деген ода бір күндізгі адамның өзінің жаңағы жағдайына осындай плюс алып келеді деп ойлаймын. Сондықтан енді басқа жағын білмеймін. Егер де өзімді айта кетсем, жаңағы осы жағынан біраз болса да қорытынды шығардым деп ойлаймын. Сіздің жоғары білімді, жұмыс басты, іскер адам екеніңізді білдік. Енді жеке өміріңізге келсек, отбасылық статусыңызды бізбен бөлісе аласыз ба? Мен өзім қазірге дейін басым бос, үйленген жоқпын. Басыңыз бос деп айтып отырсыз. Ендеше болашақ жарыңыздан қандай қасиеттерді көргіңіз келеді? Біріншіден, болашақ жарымның жаңағы дүниеге деген көзқарасы екеуміздікі бірдей болса деп ойлаймын. Неге десе, бұл өмірде көптеген жаңағындай үлкен кішілі жаңағы таңдаулар болады. Сол таңдауларға келгенде, сол жұмыстарға тақалғанда екеуміздің жаңағы үлкен жақтан ойымыз бірдей болса деп үміттенемін. Екіншіден, жаңағы болашақ жарымның жеке мінез жағынан, мінез құлқы жағынан андай жұмсақтау, сосын жаңағындай ашықтау болса деп аңсаймын енді. Неге десе, мен өзімнің кішкентай жаңағындай мінездерім бар. Сол мінездерімді, енді кішкентай мінездерімді осындай қабылдап, жаңағы қалжыңмен өткізе салатындай, сондай бір адам болса деп армандаймын. Енді басқа жағынан басқа үлкен шарттар жоқ негізі. Өзіме ұнайтын, ең бастысы бір-бірімізді жақсы көріп, бір-бірімізді жаңағы болашағымызды бірге алып жүретіндей сондай адам кездестірсе деп ойлаймын. Сұхбаттың енді соңына да жетіп қалдық. Сізге бір жеңіл, жай көңіл күйді көтеретін бір сұрақ қойып кетсек. Жалпы сіз қандай киноларды қарағанды ұнатасыз? Егер бізге ұсынатын болсаңыз, қандай киноны айтар едіңіз? Мен негізі жақсы көретін фильмдерінің түрі ол жаңағы черная комедия дей ма? Қазақшалап қалай айтатынын білмеймін. Сондай фильмдерді маған более ұнайды. Ал енді ең жақсы көретін фильмді айта кетсем, ол жаңағы Интерстеллар. Интерстелларда көптеген маған көп әсер қалдырған болатын. Оның ішінде мысалы болашаққа дегенгі жаңағы армандар, өтіп кеткен өмірге дегенгі өкініштер, сосын қазіргі мысалы осы тұрып жатқан жаңағы осы жерімізді, осы жаңағы жер шары бола ма, жаңағы осы ғарыш бола ма, осы біздің тұрып жатқан дүниемізге дегенгі жаңағы құрметтер деген сияқты. Сосын адамның бір-бірінің арасында болатын махаббаттар, таза махаббаттар деген сияқты. Сондай көптеген заттарды осы киноның ішінде айтып өткен. Бұл жаңағы осы қазіргі фантазия дейміз ғой, фантазия киноларының ішіндегі ең алдын алатын бір фильм деп ойлаймын. Бұны қанша көрсем де жалықпай көретін бір фильм деп ойлаймын. Сіздерде көруге ұсыныс етемін. Сіздің мұндай керемет ұсынысыңызға көп рахмет. Міндетті түрде біз қарайтын боламыз. Қорытынды ретінде іздің әрбір қонағына дәстүрлі сұрағымызды қоямыз. Сіз өзіңіздің шежіреңізді білесіз бе?
Мен өзімнің шежіремді қатты білемін деп айта алмаймын, бірақ та мен өзім найманмын. Найманның ішінде жаңағы Шағыр баба, Қызай ананың ұрпағы боламын. Енді жеті атамды жаттап берейін, егер керек болса. Жеті атамды айтып кетсек, Шорғабайдың ішінде Шақардың ішінде Жөкен, Жөкеннің ішінде Сәңгібай, Сәңгібайдың ішінде Иманғазы, оның ішінде Ясын, өз әкем Сұлтанмұхамед. Минарай және Ділбар, сіздерге көп рахмет. Бүгінгі әңгімелеріңіз біздің іздің көрермендеріне қызықты болды деп ойлаймын. Ұлы даламен етене, жермен тыныстас тіршілік етіп жатқан көшіп келушілер міндетті түрде өзінің шежіресін білу керек. Өйткені ел тарихын осындағы халық бірге жазатын болады. Құрметті іздің көрермендері, оқырмандары, көріскенше аман болайық.